Так, жігіттер қыздар барлықтарыңызға сәлем. Сіздермен бірге мен Князев Ажол. Бүгін біз орташа бой деген контекстті талайтын боламыз. Бізде 2019 жылғы Қазақстанның ұлдары мен қыздарының орташа бойлары көрсетілген деген график берілген екен. Берілгендер бойынша қанша жастан кейін қыздарда орташа бойларының өсуі баяулайды дейді. Қыздар деген мына пунктирлар, нүкте. Олар қанша жастан кейін баяулап қалады екен. Так, басында олар видите, мінекей бүйтіп өседі. И мына 17 жастан кейін олар уже жайырақ өскен. Жаймен өскен. Вот. Графикке қарап таба саламыз. Қай жас аралығында бойы ұлдардың бойынан, қыздардың бойы ұлдардың бойынан артық болады екен. Жаңағы біздің пунктирлар, мінекей қараңыздар, пунктир астында қара сызықтан көп. Қай жаста, значит, 11 мен 13 жас арасында қыздар ұлдардан ұзын болады екен. Графикке қарап, қыздар мен ұлдардың орташа бойларының көрсеткіштері қай жастарында теңеседі? Екеуі тең. Теңеседі, значит, қиылысады. Қиылысқан жері міне. Ол бізде 11 жаста, сосын мінекей мына жерде қиылысқан. Ол бізде 13 жаста. 17 жастағы ұлдардың бойы 10 жастағы қыздардың бойынан 30%-ға артық дейді. 17 жастағы ұлдардың орташа бойын анықтаңыз дейді. Былай дейді, 17 жастағы ұлдардың бойы 17 жасар ұлдар деген екен, мына қызыл екен. 10 жасар қыздар дейді. 10 жастағы қыздар это 1,40. 10 жастағы қыздар 1,40. Сонда бітеді. 1,40 бар ғой сол. Соны 30%-ға артық дейді. 30%-ға артық болса 1,3-ке көйтемін, сонда ұлдардың бойын табамын ғой мен қазір. 30%-ға артық десе 1,3-ке көйту керек ағайындар. Сонда 1,82 деген шығады екен. 182. Неше жылдан кейін ұлдар мен қыздардың бойы қайтадан теңеседі дейді. Қараңыздар, басында мінекей 11 жаста теңесті. Потом битіп барды да мінекей мында 13 жаста теңесті. Значит, 2 жылдан кейін олар қайта теңеседі деген сөз. Осымен бүгінгі контекст аяқталды. Келесіне кеттік.